кеше мектептен үйге бара жатқанда жұлдыз мектептен үйіне дейінгі қашықтықтың жартысын жүгіріп өтеді содан кейін ол қалған қашықтықтың төрттен бір бөлігін қысқартып үйге бара жолдың қалған бөлігін жаяу жүріп өтті жұлдыз жаяу 360 метр жүрді жұлдыздың мектебі мен үйінің ара қашықтығы қандай дейді және жауабыңызды километр бойынша жазыңыз сонымен көріп тұрғаныңыздай бізге жауабымызды километр бойынша жазуымыз керек ал бізге берілген өлшем бірлігі ол бізде метр яғни 360 метр ендеше осы метр өлшем бірлігін біз километрге айналдырып алайық ол үшін не істейміз ең алдымен бір километр ол бізде мың метрге тең екенін түсінейік осылайша біз 360-ты толығырақ бір бүтін километрге жеткізе алмаймыз себебі бір бүтін километр шығу үшін бізге мың метр керек осылайша біздің жауабымыз бірден кіші болады олай жазу үшін біз 360 метрді мыңнан үш жүз километр деп жазып алсақ болады яғни біз осыны ары қарай ондық бөлшек түрінде нөл бүтін мыңнан үш деп жазсақ болады бірақ біз мына жердегі нөлді алып тастасақ та болады осылайша біздің жауабымыз нөл бүтін жүзден отыз километр болады екен ал енді көріп тұрғаныңыздай біз метрді яғни үш метрді километр бойынша жаздық ол бізде нөл бүтін жүзден отыз километрге тең екен ал ендеше біз осы есептің берілген сызба түрінде көрсетейік яғни мынау бізде мектеп болсын ал мынау бізде үй сонымен бізге айтады жұлдыз осы ара қашықтықтың жартысын жүгіріп өтеді оны мынандай түспен көрсетейін одан кейін бізге айтады қалған қашықтықтың төрттен бірін қысқартып өтеді де ары қарай жаяу жүреді яғни біз қалған бөлікті қалған жүруге керекті ара қашықтықты, төрт бірдей бөлікке бөлеміз яғни ол былай болады және осының төрттен бірін яғни мына бөлікті жұлдыз қысқартып өтеді де ал мына қалғанның барлығын ол жаяу жүріп өтеді біз есептеп кеттік километр бойынша осы жүрген жолы ол бізде нөл бүтін жүзден отыз километрге тең екен осылайша нөл бүтін жүзден километр қалған жолдың төрттен үш бөлігін құрайды ендеше қараңыз осы нөл бүтін жүзден километр ол үш бөліктен тұрады осылайша әр бір бөлікті табу үшін біз осыны үшке бөлуіміз керек нөл бүтін жүзден отыз алтыны үшке бөлсек әр бөлігі бізде нөл бүтін жүзден он екіден тұрады яғни нөл бүтін жүзден он екі нөл бүтін жүзден он екі нөл бүтін жүзден он екі көріп тұрғаныңыздай үшеуі бізге нөл бүтін жүзден отыз алтыны береді осылайша мынау қысқартып өткен жолы ол бізде нөл бүтін жүзден он екі болады екен осылайша барлық мектептен үйіне дейінгі жолдың жартысы ол бізде нөл бүтін жүзден он екіні төртке көбейткенге тең ал ол бізде нөл бүтін жүзден қырық километр болады екен осыдан біз барлық арақашықтықты табу үшін біз нөл бүтін жүзден қырық сегізді екіге көбейтеміз себебі нөл бүтін жүзден қырық сегіз барлық арақашықтықтың жартысы осылайша барлық жолдың бірінші жартысы да бізде нөл бүтін жүзден қырық километрге тең екен осылайша нөл ге жүзден ді қоссақ ол бізде нөл бүтін жүзден километр болады осымен біздің жауабымыз жұлдыздың мектебінен үйіне дейінгі арақашықтық нөл бүтін жүзден тоқсан километрге тең